Астанада демалыс күнгі дауылдан қираған нысандар қалпына келтіріліп жатыр. Дүлей жел әлеуметтік мекеме ғимараттармен қатар тұрғын үйлердің қабырға жабындыларына дейін ұшырған. Дауыл екпіні секундына 23 метрге жетіпті. Салдарынан тұрғын үйлердің сыртқы сылағы опырылып, аялдамалар аударылып, тұтас қоршаулар құлаған. Сондай-ақ тұрақтағы көліктер бүлініп, ғимараттардың маңдайшалары жұлынып, ағаштарға дейін опырылды. Электр желілерінің үзілуінен Сарыарқа ауданы мен Астана іргесіндегі Қосшы қаласы жарықсыз отыруға мәжбүр болды. Түрлі дәрежеде жарақат алғандар да бар. Дәрігерлердің көмегіне жүгінгендердің қазіргі жағдайы қалыпты. Ал қаланың коммуналдық қызметі жел салдарын жою бойынша күшейтілген режимде жұмыстарды жалғастыруда. Келген зиян көлемі есептеліп жатыр.